Сот мұнайшы Роза Төлетаеваның қоныс колониясына ауыстыру туралы өтінішін қанағаттандырмады. Ол Жаңаөзен оқиғасында жаппай тәртіпсіздікті ұйымдастырды деген айыппен 7 жылға бас бостандығынан айырылған адвокатының айтуынша, сот үкімінде саяси астардың болуы әбден мүмкін. Бұл кісінің жаңа мерзімі келіп тұр. Жаңағы қоныс колониясына ауыстыруға болады. Енді әйел адам ғой, тәртібі дұрыс. Өйткені мен жаңағы колония бастығымен сөйлескен кезде қандай да бір ол кісі туралы жаман бір мінездеме ешқандай айтпаған еді. Роза Төлетаева мұнайшылардың 6 айға созылған ереуілінде өзінің және өзгелердің құқығын белсенді қорғағанды. Ол ереуіл кезінде жұмыс берушілер тарапынан жасалған барлық заңсыздықты бұқаралық ақпарат құралдар арқылы ашық сынап отырды. Өземнай газдан 280 адамды жұмыстан шығарып тастаған белгілі болды. Бұл 305-ші статьяны өрескел бұзу. Бұлар өрескел лауазымын пайдаланып отыр, лауазымын асыра пайдаланып отыр. Сондай уголовный кодекс бар. Бұлар лауазымын пайдаланып білгендерді істеп отыр. Бұл парламенттің шығарған, президенттің шығарған заңына түкіріп отыр. Не үшін түкіріп отыр білмеймін. Значит, бұларға халықтың сөзі де бос сөз, президенттің парламенттің шығарған сөзі де бос сөз, да заңдар. Мысалы, шешем осы анам ақпан айынан бастап, қаңтар айынан бастап қамалды. Бұл жерде адамның құқығы түгілі, денсаулығына түгел осы ата заңда айтылған нәрселердің бәрі жоққа шығарып тастады. Бүгінде Роза Төлетаеваның ет жақындары оның денсаулығының нашарлап кеткендігін айтады. Қан қысымының жиі көтеріліп, іш құрылыс ауруы мазалайды екен. Бауыры да қатты ауыратын Төлетаеваға операция жасау қажет. Нұрсұлу Утарбаева Роза Төлетаева сынды мұнайшыларды қолдап ереуілге қатысқан жаңаөзендік тұрғын Алматыға операция жасату үшін келіпті. Ол өзінің құрбысы Розадай түзету мекемесінде тұрып жатқандай сезінеді. Өзінің үнемі аңдуда екендігін айтқан Нұрсұлу, еркіндікте жүрсем де дұрыстап ем-дом ала алмай жатырмын дейді. Мен емделемін сол, операцияма дайындаламын деп сөйлеп ойлағанмын, бірақ мынандай осындай жағдайға тап болдым. Деген мүмкін емес мына деген. Сонда біз Қазақстанда жүре алмаймыз, аяғымызды басып. Телефон тыңдаулы, жүрген жүрісіміз тыңдаулы, айтқан сөзіміз тыңдаулы. Мынау не зат мынау? Ал неге қылмыс жасағандарды ұстамайды? Сол халықты тонағандарды. Неге мұнайшыларға аударып салады, неге бізге аударып? Розаның қоныс колониясына ауыстыруға байланысты жұмыстарының жалғасуы жалғаспауы Төлетаеваның өзіне байланысты дейді оның қорғаушысы. Босағаға келіп тұрған 2014 жылы Роза 50-ге толады. Үш баласын өзі асырап баққан жалғызбасты қайсар ананың ауыр тағдырынан бір сыйды күтері анық.